Қазақстанда білім берудің бірыңғай онлайн платформасы құрылады. Мемлекет басшысының жолдауын іске асыру жөніндегі жалпыұлттық шаралар жоспарын таныстыру кезінде ұлттық экономика министрі Ерболат Дәленов осылай деді. Бұл арқылы онлайн білім берудің сапасы артырылмақ. Сондай-ақ салаға білікті мамандар тартылып, педагог мәртебесін өсіру жұмыстары әрі қарай жалғаса бермек. Кәсіби мамандар дайындау тұрғысында еңбек нарығына қажетті кадрлар дайындауға ерекше мән беріледі.